Анашым, қалайсыз? Жақсы бізде. Өзіңіз қалайсыз? Жаным, анашым, шаршап жүрген шығарсыз. Үйге қайта салыңызшы, сізді сағынып кеттік қой. Самат, жақсы. Бағана бір жерге барып келем деген, келіп қалатын шығар қазір. Ертерек қайтыңызшы. Сіз болмасаңыз, үйдің іші бір түрлі қап-қараңғы сияқты. Жарайды. Жақсы айтам ғой. Бетіңізден сүйдім. Сау болыңыз, анашым. Досым, мына өмірге позитивпен қарау керек. Позитив болмаса, мына өмірдің ешқандай мәні жоқ. Ал мәнсіз өмірді сүрудің қажеті шамалақ. Дүние деген не ол? Қолдың кірі. Бүгін бар, ертең жоқ. Ең бастысы, досым, ең бастысы көңілді көтере білу керек. Көтеріңкі көңіл-күй бақытты, әрі ұзақ өмір сүрудің кепілі. Түсіндің ба? Ал оны мен айтып тұрмын саған. Мен ол жаған өте жақсы білемін. Позитив, тек қана позитив. Самат, соңғы кезде саған таң қалып жүрмін бар ғой. Әшенде қой аузынан шөп алмайтын боласың. Аузынан бір сөз суырып зорға шығарамыз ғой. Кейде ешкімге сөз бермей сайрайсың. Ішіп алдау дейін десем, ішкілік шекеңді көрмеймін. Бауырым, адамның көңілін көтеруін ішкілікпен байланыстыру, ол өте қате ұғым. Айттым ғой мен саған, позитив деп болшы, позитив. Бауырым, әңгіме айтсай, немене аузына құм құйылғандай мыңқиып отырсың? Позитивный болшы, позитивный. Сен осы шегіп алған жоқсың ба? Досым, әперіп қойып бердің, Айттым ғой мен саған, позитивный бол керек, позитивный болшы. Доғаршы болды. Сен мен сұхбаттасудың өзі де, мағынасыз да мәнсіз екен. Не деген іш пысыралық жансына. Кеттік, сен еңе апарып тастайшы. Сен дұрыс түсін, досым. Адам әңгімелесіп келген кезде жандағы адам оған жауап бермесе, ол өте қиын жағдай. Жүректен шыққан сөздер. Самат! Өші шана музыкаң жындалайын дегенсің ба? Түннің жарымы болды ғой? Мен ұйықтауым керек, ертең сабаққа барам. Кедергі жасама ма, қандасым. Кедергі жасама. Мен өз армандарыма қол жеткізу үшін
биік белесте қалсап, қанатты тұлпардай болып барам. Сен ішіп алғансың ба не? Мама келсін осыда бәрін айтып жағын шығартам мен сенің. Тентек болайын деген шығар ма? Қысқасы солай жігіттер. Ондай малғындарды біртіндеп ұстап, бастарын алу керек. Ешқандай аяушылық жасаудың қажеті жоқ. Да. Қалай дедің жаңа? Меф дедің ба? Иә, меф. Біреулер мияу-мияу дейді. Аты көп қой оның. Мияу-мияу. Күлетін ештеңесі жоқ. Қазіргі жастардың арасында бұлайша айтқанда хит болып атқан наркотик. Бәріміздің інілеріміз бар. Қарындастарымыз бар. Ертең олар да осыған ұрынып қалмау үшін оны тарататын адамды ұстап, езу керек. Әңгіме жоқ. Езу керек болса еземіз, таптау керек болса таптаймыз. Бар ма подажайда жүргендер? Әзірше жоқ, бірақ іздесек табамыз ғой. Болды, проблема жоқ қой. Ондай баригаларды таптау керек. Иә. Айдар, не болды, ойланып кетіпсің ғой? Жай. Осы жігіттер Саматты ең соңғы рет қашан көрдіңдер? Қай Самат? Класстас па? Иә. Біраз болды. Не қалды? Айтса не болды? Тыныштық па? Ол өзімен өзі жүрген біреу ғой. Ешкімге сөйлемейді, мың қиып алып тормыз. Сөйлемейді дейсің ба? Не болды оған, айтсай? Қысқа жігіттер. Сол біздің Самат бағанағы меф деген нәрсеге отырып қалған сияқты. Хей, қу машей. Ол тормоздан дым ештеңе шықпайды ғой. Мифтің не екенін де білмейді ғой. Оның өмірі басқа ғой, кітап оқығаннан басқа түк еш нәрсе білмейді. Мен де басын солай ойлайтын едім. Айдар, түсіндіріп айтшы, қалай білдің оны наркотик отқанын? Не болды? Сен ба? Я мен ендігім болу керек. Жай ма сенікі? Жай. Самат, сен жынданайын дегенсің ау деймін. Соңғы кездері бір түрлі қылықтар жасап жүрсің. Жоқ, бәрі дұрыс. Қорқайын дедім мен сенен. Мамам ертерек келсе дұрыс болар еді.
Біреуді күтіп отырсың ба? Жоқ. Терезеге қайта-қайта қарап отырсың ба? Чай. Мама хабарласты ма? Қашан қайтамыз дейді? Кеше хабарласқан. Біраз тауарлары бар екен, соларды сатып бірақ қайтады. Жағдай жақсы ма екен? Жағдайын звондап сұрамайсың ба? Ренжіп жатыр. Хабарласпайды, хабарласа телефоны өшірілі дейді. Иә, хабарласам ғой. Самат, саған не болып жүріз? Араққа салынып кеткен сияқтысың ғой? Кім айтты оны саған? Мен ішпеймін ғой арақ. Білмеймін ғой, бөлмеңе кіріп алып, айғайлайсың ба, билейсің ба, адам нервісін шығарып. Кешірші қандасым. Соңғы кездер шаршап жүрмін. Соған аздап көңіл көтерейін деп. Арақ іштің ба? Жоқ. Пиво ма? Иә, аздап. Жетісіп қапсың. Мен курсқа барым керек. Сөйде боласың ба? Жоқ, бір шаруаларым бар. Күмнес, мамаға еш нәрсе айтпай қойшы. Жарай ма? Тағы ішсең, айтам. Да, конечно. А у нас, как всегда, все в ажуре. Да. Сейчас по времени-ка. Да нет, брат, ты че? Да у нас какие могут быть проблемы? Конечно. Сейчас все можно за деньги решить. Ну? Да не. Все уладим. Ладно, ко мне пришли. Что там, принес? Да, принес. Это уже другой разговор. Умеете ж, когда хотите. Стараемся. Но этого мало. Надо побольше людей подтянуть. Не, есть вариант. Надежный? Проверенный пацан. Без хвоста? Не, все хорошо будет. Все самое главное. На. Я могу идти? Да. Барсаң, сыртқа алып шық. Сыртта сөйлесейік онымен. Жарайды қазір. Е-мое, таң алып отырмын бар ғой. Мына Саматтың наркотикке отырып қалады деген үш ұйықтасам да түсіме кірмепті. Таң қалатын ештеңесі жоқ оның. Самат сияқты қораға кірген ботаниктер миллион. Тек қана ол сияқты аңқаулар емес. Небір миллионерлердің балдары байланып жатыр бұған. Да, кайфы ураган болып тұр ғой сондай. Сол кайфты таратып жүрген гнидаларды біртіндеп ұстап, кайфтарын көттеріне тығу керек. Ол жағынан әңгіме жоқ бека. Айттым ғой, еземіз деп.
Бірақ ол гнидаларды табу сәл қиын бола ма деп тұрмын да. Егер Саматтың наркотик отырған рас болса, Самат арғышамыз жаңағы баригаларға. Ой, ол айта ма бізге? Сол жағын ойластыру керек болып тұр ғой. Не болды? Жоқ үйінде. Үйінде ешкім жоқ. Мамасы ше? Мамасы да жоқ. Жоқ деп жатырмын ғой. Мамасы саудамен айналысады ғой бұның. Осы жақтан оптың товарлар алып кетеді да ар жақ қарай барып сатады. Қарынасы мектепте ау деймін. Жалпы есікті ешкім ашқан жоқ қой. Ана наркоша қайда сонда? Мен қайдан білемін оны? Мүмкін передоздан өліп қалған шығар үйінде. Есігін сындырайық та. Ой, қойшы жина. Варианттарды айтып отырмын просто. Ісім жіктер енді. Күтеміз ба? Егер де сен айтқандай Саматтың есірткіге отырған рас болатын болса, соны анықтау болу керек. Мал екен ғой Самат. Ана жақта шешесі осыларды асыраймын деп елгесіп жүрсе, а бұның жүрісі мынау қатып алып шеш. Не болса да болды. Көзбе-көз жолықпай ешнәрсе айта алмаймыз. Ой, айтты ғой мынау. Отырып қалған деп наркотикке. Мен отырып қалған сияқты дедім. Бәрібір ғой. Ой, болды, қойыңдаршы жігіттер. Не болса да охота басталды. Артқа қайтар жол жоқ. Сәлем Гүлназ, қалайсың? О, Бека, жақсы, өзің қалайсың? Жақсы. Кеш жетіп қайдан қайттың? Қосымша курстан келе жатқам. Сәлем Гүлназ. О, сәлем Айдар. Не барлықтарын жиналып алғансыңдар, тыныштық па? Тыныштық. Сол Саматқа келген едік. Қайда кетіп қалды ол? Күндіз шаруаларым бар деп шығып кеткен. Әлі келмеген ғой деймін. Я, келмеді, я. Телефонда сөндірілі. Үйге кірсеңдерші? Жоқ, рахмет, сен кіре бер, біз осы жерде күте тұрамыз. Жарайды, жақсы, сау болыңдар. Жотаме, әлі келмеген бана. Жоқ. Қайтпайыңыз болғанда, соның әруағын күтеп отыра береміз ба? Жатқан жар бір жерде қатып алып, аузынан көпірек ағып. Күте тұрайық әлде де. Сушайық алып көш бар. Ауыз көк кетті ғой, омай. Қазір